Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін сіздердің назарларыңызға Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдары пәні бойынша Қазақстан Республикасының нотариат органдары тақырыбындағы практикалық сабақты ұсынып отырмын. Сабағымыздың мақсаты студенттерге субъективті құқықтарды нотариат арқылы қорғау нысанын реттейтін құқық нормаларының маңызын, азаматтық, шаруашылық және басқа қатынастарда заңдылықты нығайтудағы нотариаттың рөлін, нотариаттық іс-әрекеттерді жасау тәртібін түсіндіру, сонымен қатар студенттердің теориялық білімдерін жүйелеу, бекіту болып табылады. Сабағымыздың түрі жаңа айтып өткендей практикалық сабақ. Лекция сабағында айтып өткеніміздей, Қазақстан Республикасындағы нотариат құқықтар мен фактілерді куәландыруға, сондай-ақ заңда көзделген өзге де міндеттерді жүзеге асыруға бағытталған нотариаттық іс-әрекеттерді жасау арқылы жеке және заңды тұлғалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғаудың заң жүзінде бекітілген жүйесі. Нотариат туралы заңда өзгеше көзделмесе, жасы 25-ке толған, жоғары заң білімі, заңгер мамандығы бойынша кемінде 2 жыл жұмыс өтілі бар, нотариуста кемінде 1 жыл мерзімде тағылымдамадан, әділет аттестаттау комиссиясында аттестаттаудан өткен және нотариаттық қызметпен айналысу құқығына лицензия алған Қазақстан Республикасының азаматы нотариус қызметімен айналыса алады. Сонымен қатар заңда белгіленген тәртіппен соттылығы өтелмеген немесе алынбаған, белгіленген тәртіппен іс-әрекет жасауға қабілетсіз, не іс-әрекет жасауға қабілеттілігі шектеулі деп танылған адам нотариус бола алмайды. Қазақстан Республикасындағы нотариаттық қызметтің қағидаларына тоқталып өтсек. Біріншіден, заңдылық, келесі тәуелсіздік, бейтараптылық, құпиялық және тағы басқа қағидалар негізінде өз қызметін жүзеге асырады. Өздеріңіз білетіндей, нотариат туралы заңмен белгіленген шектер мен жағдайларда төмендегі тұлғаларға нотариаттық іс-әрекеттер жасауға құқық берілген. Олар: біріншіден, мемлекеттік нотариустар, екінші, жеке практикамен айналысатын нотариустар, үшінші, аудандық маңызы бар қалалардың, кенттердің, ауылдардың, ауылдық округтердің әкімдері аппараттарының нотариалдық іс-әрекет жасауға уәкілетті лауазымды адамдары, төртінші, Қазақстан Республикасының атынан консулдық қызмет атқаратын адамдар және бесінші, нотариат туралы заңда нотариаттық іс-әрекеттер жасауға өкілетті өзге де адамдар. Одан әрі, мемлекеттік нотариустар және жеке практикамен айналысатын нотариустармен жасалатын нотариалдық іс-әрекеттер тізбесі. Біріншіден, мәмілелерді куәландыру, мүлікті иеліктен алу туралы шарттарды куәландыру, некелік келісім шарттарды, өсиеттерді, сенімхаттарды, фактілерді куәландыру, мұраға құқық туралы куәліктер беру, мұра мен сенімгерлік басқару үшін тағайындау және тағы басқа заңмен көзделген нотариалдық іс-әрекеттерді жүзеге асырады. Жалпы алғанда, нотариалдық қызметпен айналысуға лицензиялар алу 3 кезеңде жүзеге асырылады. Бірінші, тағылымдамадан өту, екінші, әділет аттестаттау комиссиясынан аттестаттаудан өту, оның өзі 2 кезеңнен тұрады. Қазақстан Республикасының заңнамасын білуден компьютерлік тест тапсыру, екінші, емтихан билеттері бойынша ауызша тапсырманы орындау. Егер аттестаттаудан өткен жағдайда, үшінші, тікелей лицензиялар алу сатысына өтеді. Қазақстан Республикасының нотариат туралы заңына сәйкес, нотариустың көмекшілерімен тағылымдамадан өту тәртібі мынадай ережелермен реттеледі. Біріншіден, жоғары заң білімі бар Қазақстан Республикасының азаматтары нотариустың тағылымдамадан өтушілері бола алады. Екінші, тағылымдамадан өтушілер кемінде 5 жыл нотариаттық қызмет өтілі бар нотариустарда тағылымдамадан өтеді. Үшінші, нотариаттық қызметпен айналысу құқығына үміттенетін адам нотариаттық палатамен тағылымдамадан өту туралы шарт жасасады. Төртінші, Қазақстан Республикасының азаматтығына нотариустың көмекшісі бола алады. Нотариаттық қызметпен айналысу құқығына әділет аттестаттау комиссиясы. Нотариаттық қызметпен айналысу құқығына үміткер адамдар облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың аумақтық әділет органдарында құрылатын нотариаттық қызметпен айналысу құқығына әділет аттестаттау комиссияларында аттестаттаудан өтеді. Нотариаттық қызметпен айналысу құқығына әділет аттестаттау комиссиясы 7 мүшеден, нотариалдық палатаның төрағасын қоса алғанда 2 нотариустан, аумақтық әділет органының 2 өкілінен, құқықтанушы ғалымнан және мәслихаттың 2 депутатынан тұрады. Әділет аттестаттау комиссиясының дербес құрамы және олардың жұмыс регламенті Қазақстан Республикасы Әділет министрлігінің бұйрығымен бекітіледі. Нотариаттық қызметпен айналысу құқығына лицензияға тоқталып өтетін болсақ, нотариаттық қызметпен айналысу құқығына аттестаттау қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының Әділет министрлігі берген лицензия нотариусқа нотариаттық іс-әрекеттер жасауға уәкілдік береді. Нотариус лицензиясының мерзімі шектелмейді және Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қолданылады. Нотариус лицензиясын беру үшін алым алынады, оның мөлшері мен төлену тәртібі салық заңдарымен белгіленеді. Қазақстан Республикасының нотариат органдары тақырыбына қысқаша тоқталып өттік. Енді практикалық сабақтың тапсырмаларын орындау алгоритміне кезек берсек.
Біріншіден, нотариаттық қызмет қайнар көздерін анықтау және әділет заң кезет сайты бойынша нормативті құқықтық актілерге талдау жасау. Екінші, бақылау сұрақтарына нақты әрі дұрыс жауаптар келтіру. Үшінші, практикум есептері бойынша тапсырма шарттарымен, даудың мәнімен, істің барлық жағдайымен мұқият танысу. Төртінші, егер тапсырмада соттың немесе өзге де органның шешімі көрсетілсе, оның негізділігі мен заңдылығын бағалау. Бесінші, осы даулы мәселеге қолданылатын нормативтік актілерге талдау жасау және қолданылу себебін түсіндіру. Назарларыңызға практикалық сабақтың бірінші тапсырмасы. Нотариаттық қызметте қолданылатын қағидалар, схема жасау. Яғни, нотариаттық қызмет барысында қандай қағидалар қолданылады және оларға қандай анықтама бересіз. Мәселен, заңдылық қағидасы. Нотариустар мен нотариаттық іс-әрекеттер жасауға уәкілетті басқа да адамдар нотариаттық іс-әрекеттер жасағанда тек қана заңға бағынады. Бұл орайда олар нотариат туралы заңды және басқа да нормативтік құқықтық актілерді, сондай-ақ Қазақстан Республикасы бекіткен халықаралық шарттарды басшылыққа алады. Екінші тапсырма. Бақылау сұрақтары, яғни төменде көрсетілген сұрақтарға жазбаша түрде жауап бересіздер. Бірінші сұрақ, нотариат ұғымына анықтама беріңіз. Екінші, нотариусқа үміткерлерге қандай талаптар қойылады? Үшінші, нотариустардың негізгі құқықтары мен міндеттері қандай? Төртінші, нотариустарға ақы төлеу негіздері. Бесінші, нотариустарға қатысты қандай тәртіптік шаралар және қандай негіздер бойынша және кімдер қолдана алады? Алтыншы, қолданыстағы заңнамада нотариаттық іс-әрекеттің қандай түрлері қарастырылған? Жетінші, нотариаттық палаталар нені білдіреді? Олардың түрлері мен нотариустардың ұйымдастырылуындағы және қызметіндегі рөлі қандай? Келесі тапсырма практикум есептері. Бірінші есеп. Ахметов деген азамат өзінің өсиетін куәландыру үшін нотариусқа жүгінеді. Нотариус оған қажетті құқықтық көмекті көрсетіп, өсиетін куәландырып береді. Бірнеше уақыт өткеннен кейін нотариусқа Ахметовтың ұлы келіп, өз әкесінің әрекеттеріне дұрыс жауап бере алмай жүргенін, жасының 70-ке келгеніне қарамастан үйленгелі жүргенін, сонымен қатар барлық мүлкін танымайтын адамға қалдыру мүмкін екенін айтып, өз қауіпімен бөліседі. Осыған байланысты ол нотариустан әкесінің жасаған өсиетін көрсетуін сұрайды. Нотариус болса, өсиеттің көшірмесін көрсетеді. Әкесі өз баласының өсиет мазмұнымен танысқан естігеннен кейін нотариусқа қарсы сотқа талап арыз береді және моральдық шығын ретінде 500 000 теңге өтемақы талап етеді. Сұрақ: сотқа берілген талап арыз қанағаттандырылуға жата ма? Екінші есеп. Азамат Омаров пен Азамат Қасымов саяжайды сатып алу туралы келісімге келеді. Бағасынан келіскен олар өзара шарт жасасып, нотариусқа барып куәландыруды сұрайды. Нотариус өз кезегінде өзі жасамаған шартты куәландырудан бас тартады. Сұрақ: нотариустың әрекеті заңды ма? Үшінші есеп. Азамат Есенов өзінің азаматтық некеде болған әйелі қайтыс болғаннан кейін оның артында қалған пәтеріне құқық беретін куәлік беруін сұрап нотариусқа жүгінеді. Алайда өзінің неке қию туралы куәлігінің жоқ екенін айтады. Нотариустың әрекеті қандай болмақ? Үйге тапсырма. Қазақстан Республикасының нотариат органдары тақырыбы бойынша 10 тест сұрағын әзірлеу, схема сызу, бақылау сұрақтарына жазбаша жауап беру, есептер шығару. Құрметті студенттер, назарларыңызға ұсынып отырған шығу парағы бойынша төмендегі сұрақтарға жауап берсеңіздер. Қазақстан Республикасының нотариат органдары туралы тақырыпты бүгін қарастыру бойынша бұрыннан білетін ақпаратыңыз кездесті ме? Екінші, алған білімдеріңіз бойынша өз ойыңызды жинақтап жазыңыз. Үшінші, сіз үшін ең маңызды әрі ең қызықты ақпаратты көрсетіңіз. Төртінші, ақпаратты қандай әдістер арқылы игергеніңізді көрсетіңіз. Бесінші, өзіңіздің жұмыстарды игеру және орындаудағы өз нәтижелеріңізге көңіліңіз толады ма? Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош, сау болыңыздар.